саламатсыздар ма? Баршаңызға қайырлы күн. Бүгінгі сабағымыз класстар және разрядтар. Көп таңбалы сандарды біз класстарға бөлеміз. Бірінші класс, екінші класс, үшінші класс деп. Бірінші класс бірліктер классы, екінші класс мыңдықтар классы, үшінші класс миллиондар классы. Енді осы әрбір класс разрядтарға бөлінеді. Әр класста 3 разрядтан болады. Бірліктер классында бірліктер, ондықтар, жүздіктер. Бірінші, екінші, үшінші разряд. Екінші класс мыңдықтар классында ол жерде де 3 разряд бар. Төртінші, бесінші, алтыншы разряд. Бірлік мың, ондық мың, жүздік мың. Миллиондар классы да тура сондай. Ол жердегі разрядтар 7-ші, 8-ші және 9-ші разряд деп аталады. Бірлік миллион, ондық миллион, жүздік миллион деген разрядтарға бөлінеді. Сандарды атаған кезде жоғарғы разрядтан бастап атаймыз. Мысалы, біз бірліктер классындағы мына санды атап көрейік. 298. Оны разрядтарға жіктейтін болсақ, 2 жүздік, 9 ондық, 8 бірлік. Енді мыңдар классын қосып есептейік. Мыңдар классында 4 жүздік мың, 6 ондық мың, 1 мыңдық. 1 мыңдық бар. Енді осыны атап көрейік. 461 мың, 298. Енді миллиондар классын қосамыз. Миллиондар классында бізде 2 разряд бар екен. Бірлік миллиондар, ондық миллиондар ғана. 35 миллион, 461 мың, 298 деген сан шықты. Көп таңбалы санды оқу ыңғайлы болу үшін оңнан солға қарай 3-3-тен санап цифрларды арасын ажыратамыз. Оңнан сол қарай 3 сан бірліктер классына, мыңдықтар классына, миллиондар классына жатады. Жаңа айттық, оқыған кезде жоғарғы разрядтан бастаймыз. 765 миллион, 486 мың, 129. Енді мына бір көп таңбалы санды разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жазып көрейік. Бұл жерде егер қандай да бір разрядта сан жоқ болса, онда оны 0-мен белгілейміз. 406.219 деген. Ең үлкен разряд 400 мың. 400 мың. Ондық мың бізде жоқ, оны қалдырып кетеміз. Немесе оның орнына 0-ді жазуға болады. Енді бірлік мың. 6 мыңдық. Бірліктер классына келеміз. 200. 10 және 9-дың қосындысы. Мына бір көп таңбалы санға мән берейік. Осы жердегі барлығы неше бірлік бар екенін анықтауымыз керек. Барлығы 123.456 бірлік бар. Бұл жерде бірлік қосылады. Енді неше ондық бар деген сұраққа жауап беру үшін біз бірлігін атамаймыз. Енді мына 3 санды біріктіреміз. Сонда 12.345 ондық бар. Неше жүздік бар? Жүздік, мына 2 санды цифрды атамаймыз. Мына 2-ін біріктіреміз. Мына 3-ін біріктіреміз. Сонда 1234 жүздік бар. Неше мыңдық бар деген сұраққа мына 3 санды атамаймыз да, қалғанын атаймыз. 123 мыңдық бар. Осы санда неше ондық мың бар? 12 ондық мың бар. Неше жүздік мың бар? 1 жүздік мың бар. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Қоңыраушаны басып қойыңыздар.